Алматы қаласы жоғарғы медицина колледжінің география пәнінің оқытушысы Бисекенова Жанар Сәрсенбековна. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы Қазақстанның аймақтық және халықаралық ұйымдарға қатысуы. Сабақтың мақсаты Қазақстанның аймақтық және халықаралық ұйымдарға байланысы туралы түсінік беру. Қазақстан 50-ден астам ұйымға мүше. Олардың қатарында Біріккен ұлттар ұйымы, ЮНЕСКО, Дүниежүзілік сауда ұйымы, ФИФА, Халықаралық олимпиада комитеті, сондай-ақ Интерпол бар. Сондай-ақ бұл ел Халықаралық қайта құру және даму банкі, денсаулық сақтау ұйымы, Дүниежүзілік туристік ұйым, Халықаралық көші-қон ұйымы, Дүниежүзілік азық-түлік бағдарламасына да мүше. Қазақстан 20-ға жуық аймақтық және ведомство аралық ұйымға мүше. Олардың арасында тәуелсіз мемлекеттер достастығы бар. Евразиялық, Европалық одақ, Шанхай ынтымақтастық ұйымы бар. Сондай-ақ Европадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымы, экономикалық ынтымақтастық ұйымының да белді мүшесі. Қазақстан 1992 жылы 2 наурыз күні Біріккен ұлттар ұйымына мүше болды. Бұл Қазақстан алғаш мүше болған халықаралық ұйым. Қазақстан Біріккен ұлттар ұйымының ядролық қаруларды сынауға тыйым салу келісімінің қатысушысы. Қазақстан 2017 жылдан бастап 2 жыл Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің тұрақсыз мүшесі болды. Қазақстанның кандидатурасын 203 мемлекеттің ішінде 138-і қолдаған. Қазір Біріккен ұлттар ұйымдарының әрбір органдарында Қазақстанның 20 азаматы жұмыс істейді. 2010 жылы Қазақстан өзі мүше Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымына төрағалық етті және саммит өткізді. 1995 жылы Гвинеяда өткен Ислам ынтымақтастық сессиясында Қазақстан мүшелікке қабылданды. Қазақстанның Ислам ынтымақтастық ұйымына төлейтін жарнасы ұйым бюджетінің 1%-ын құрайды. Қазақстан 2017 жылдан бастап Шанхай ынтымақтастық ұйымына төрағалық етеді. Ал 2015 жылы ТМД-ға төраға болды. Қазақстан 2015 жылы қарашада Дүниежүзілік сауда ұйымына мүше болды. Келіссөз 20 жылға созылды. Қазақстанның ТМД елдерімен байланыстары. 1991 жылдың желтоқсанның 20-сында Әзербайжан, Армения, Беларусь, Қазақстан, Қырғызстан, Молдова, Ресей, Тәжікстан, Түркменстан, Өзбекстан басшылары Алматыда 21 желтоқсанда тең құқықты негізде ТМД-ны құру туралы келісім хаттамасына қол қойды. Кездесуге қатысушылар ішкі және сыртқы саясаттың әр түрлі салаларында ынтымақтастыққа белділігін растайтын бұрынғы КСРО одағының халықаралық міндеттемелерін орындауға кепілдік жариялайтындығын Алматы декларациясын қабылдады. Қазақстанның ТМД елдерімен байланыстары. ТМД мемлекеттермен қатынастың дамуы, соның ішінде көп жақты интеграциялы өзара әрекет
Қазақстан Республикасы сыртқы саясатының ең маңызды бағыттарының бірі. Қазақстан достастық кеңістігіндегі субаймақтық бірлестіктер әрекетінің ашық түрде жүргізілуін, ал олардың мақсаттары мен практикалық әрекеттері ТМД дамуының ортақ арнасында ұштасуын қолдайды. Еуропалық одақ. Еуропалық одақ туралы келісім шартына қол қойған мемлекеттердің экономикалық және саяси бірлестігі. Еуропа одағы халықаралық саяси және экономикалық бірлестік. Жалпы саны 373 миллион адамнан асатын халқы бар, Еуропа территориясында орналасқан. Қазақстан мен Еуропалық одақ арасында демократиялық қатынас 1993 жылдың 2 ақпанында орнады. Байланыс содан бері жоғарғы қарқынмен дамып келеді. Бұған 1995 жылдың 25 қаңтарында Брюссельде Қазақстан президенті Назарбаев пен Еуропалық одақ кеңістігінің төрағасы Жүппеннің Қазақстан Республикасы мен Еуропа одақ арасындағы ынтымақтастық әріптестік туралы келісімге қол қойылды. Еуропалық одақ. Еуропалық одақ пен Қазақстан кеңейтілген әріптестік және ынтымақтастық туралы келісімге қол қойды. Келісімде демократия мен заң үстемділігі, адам құқықтары мен бас бостандықтары және тұрақты даму, сондай-ақ әсіресе аталған келісімді жүзеге асыру ісі секілді мемлекеттік саясат үрдісіне азаматтық қоғамды тартуды қоса алғанда азаматтық қоғам ынтымақтастығы мәселелеріне ерекше көңіл бөлінді. Келісім сондай-ақ экономикалық және қаржылық ынтымақтастық, энергетика, көлік, қоршаған ортаны қорғау және климаттың өзгеруі, жұмыспен қамту және әлеуметтік мәселелер, мәдениет, білім беру және ғылыми зерттеу бағыттарын қоса алғанда, басқа да 29 өзекті саяси салалар шеңберінде нақты ынтымақтастықты да нығайтты. Осы бүгінгі тапсырма балалар, бүгінгі өткен тақырыбымыз түсінікті болатын болса, осындай тапсырмаларды орындауларыңызды сұраймын. Бірінші тапсырма бұл Қазақстан үшін аймақтық және халықаралық ұйымдарға мүше болудың қандай тиімді жақтары бар екеніне талдау жасаңыз. Екінші тапсырма балалар, бұл жерде мен бірнеше тақырыптар беріп отырмын сіздерге. Осы тақырыптардың біреуін таңдап, эссе жазыңыз. Және сабақтың қорытындысы. Сонымен балалар, біз бүгінгі сабақта Қазақстанның қандай аймақтық және халықаралық ұйымдарға мүше екендігімен таныстық. Осы берілген тапсырмаларды орындап, кері байланысқа шығуларыңызды сұраймын. Назарларыңызға рахмет.